Жасыл технологиялардың пайдасын бір емес мыңдаған адам түсініп келеді. Арнай ғылыми орталықтардан басқа жекелеген өнертапқыштар да өздерінің өнертапыстарын бүкіл әлемге паш етуде. Әлемдегі ең озық инновациялар шағын ғана цехтар мен гараждарда жасалғанын ұмытпаңыздар. Армысыздар, эфирде Жасыл экономика хабары. Өнертапқыш Нұрмағамбет Нұрпейісов құрылыс үшін ең тиімді материалды таптым дейді. Полистирол қосылған бетонды бұрын соңды көрпедіңіз. Өзі өнемді, әрі экологиялық тұрғыда таза дүние екен. Құрылыс барысындағы шығындарды 3 есеге азайтатын материалдың елімізде баламасы жоқ дейді өнертапқыш. Халық тарапынан да инновациялық бетонға қызығушылық артып келетін көрінеді. Экономичнее, скажем так, как минимум на 30%. Экономикалық жағынан 30%-ға тиімді дер едім. Экологиялық жағын айтсақ, бізде жылту маусымы Алтайдан кем емес. Бұл жылуды сыртқа шығармайды, үйде сақтап тұрады. Құрылыс барысында ғана емес, пайдалану кезінде де біраз үнем болады. Ал мұндай блоктардың инновациялық тұрғыдан ерекшелігін айтып кетсеңіз, аналогы бар ма? Аналоги есть, мы совместно с российским. Аналогы бар, бір ресейлік ғалыммен бірігіп жасадық. Ең жақсы материал полистирол бетон деп шештік сол кезде. Мен Қазақстанда, ол Ресейде осы материалды құрылысқа ең қажет деп таптық. Ең бастысы неге полистирол бетон? Себебі оның жылу өткізгіштік қасиеті жоғары. Ол ағашқа ұқсайды. Яғни, бұл өткізгіштік қасиеті мықты. Екі үй тұрғызылды. Біреуіне 8, екіншісіне 10 жылдан асты. Полистирол бетон қарапайым үй құрылысында, монолитті үйлерді салғанда, жылу мен дыбыстарды оқшаулайтын қабырғалар мен төбен жабындарында, едендер мен тақтайшалардың арасын байланыстыруға қолданылады. Мұндай полистирол бетонды монолитті деп те атай. Мұндай материалдардың тығыздығы әдетте текше метріне 200-600 келіге дейін болады. Диаметрі 350 мен 450 арасындағы материал тірек қабырға ретінде пайдаланылады. Ал диаметрі 450-ден 600-ге дейін баратын материал шағын үйлердің құрылысында қоршау конструкция ретінде қолданылады. Қарапайым блоктармен салыстырғанда оның басты ерекшелігі қандай? Бұл блоктар өте жылы. Заманауи үйлер әдетте суық болып жатады. Үй салынғаннан кейін бірден кіріп тұрып кете алмайсыз. Жылуға біраз уақыт керек. Құрылыс барысында лего секілді жиналады. Құрылысшылар да көп қажет емес. Себебі бұлар өте жеңіл. Біз ең алғашқы үйді соққанда бір ғана қалаушы және оның 4 көмекшісі болды. Сосын тез арада салынады. Ішкі тұсын сыламай-ақ қойсаңыз болады. Бұл блоктар берік, ұзақ мерзімге жарамды. Кейбір мінездемелеріне қарай ағаштан салынған үйлерге есе жібереді. Десе де пайдалану құрылыс барысы бойынша ағаш үйлерге жақындаған дәл осы құрылыс материал болып отыр. Оның салмағы қарапайым кірпішпен салыстырғанда 3 есе жеңіл. Қазақстан инновациясын дамыту үшін жаңа бағытта ойлайтын кадрларын дайындауы тиіс. Инновациялық ойлау қабілетінсіз ертеңгі күніңіз бұлыңғыр. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өз жолдауында осылай деген еді. Заманауи технологиялардың жаршысы болатын болашақ кадрларды дайындауда жаңа шешімдердің қажет екені рас. Мәселен, мына мекемеде жасыл энергия мен экологиялық таза қондырғылардың маңыздылығын жастарға түсіндіретін құрал-жабдықтар бар. Эко үйді көруіміз бірінші рет емес, алайда мұның ерекшелігі неде? Олжас, мынау эко үйдің жұмыс істеу барысы туралы айтып кетсеңіз. Бұл эко үй жалпы осы күн сәулесін сосын желдің энергиясын қолдануға арналып жасалған үй. Соны зерттеуге балдарға мүмкіншілік береді. Мысал үшін біз қазір күн сәулесін энергияны алып, қанша ватт жинап отқанын көре аламыз. Сосын мысал үшін мына жерде күн коллекторы панельді жылтып тұр. Бұл жерде су, ішінде су өтеді. Осы энергияны біз күннің жылуын қолданамыз. Мысал үшін мына үйдің ішінде мынандай панельдер орналасқан. Бұл жылуды қалай сақталу керек екенін үйрететін панельдер арнайы жасалған. Үйдің ішінде батареясы бар, датчиктер орналасқан. Сосын мысал үшін біз датчикті температураны өлшеп қойып зерттей аламыз. Бұл информация тікелей біздің iPad немесе iPhone немесе планшетке, компьютерге барады.
сол жерден біз оны сосын зерттеп ала аламыз. Мысалы үшін, біз қазір жауып қойып, 10 күн қыздырсақ, сосын біраз уақыттан кейін бізге белгілі болады. Қандай уақытта, қанша температура ол жылынғаны. Сосын біз мынау панельдерді алып тастап, қандай уақытта ол суытын байқап көре аламыз. Мынау температураның қандай градуста екен, не? Қанша градуста өшеге болады. Бұл датчик жалпы суға да батыруға болады. Ол суға төзімді, сосын батарейкасы бір жылдан астам жұмыс істейді. Оны кәдімгі класта қолдануға болады. На жерде су жылайды. На коллектордан өткен су осы жерге жиналады. Сосын үйдің керекті шаруаларына қолдануға болады. Жалпы үй осында. Сосын желді де зерттеуге болады, мысал үшін. Бұл үйдің құрылысына қойылатын талаптар бар ма, арнайы? Арнайы талаптар жоқ, тек оның арнайы панельдерден соғылғаны. Ол жоғары төбешікте жел генераторын орналастыруға болады. Сосын панельдерді күннің көзіне қаратып қойып, сөйтіп үй салынса, және ол тек күннің көзінің энергиясын емес, да, және оның жылуын да жинайды. Жылу сақтау керек, оның арнайы қабырғалары болу керек, жылу сақтай алатын. Ауа, жер температурасын сондай-ақ жел жылдамдығын, тіпті ауадағы CO2 көлемін зерттейтін датчиктерді Олжас өз жұмысында әдістемелік құрал ретінде пайдаланады. Бұларды оқушылар экология, биология, химия пәндерінде қосалқы зерттеулер үшін қолданады. Осы арқылы қоршаған орта туралы таным түсінігін кеңейтеді. Жаңа іште көрсетіп кеткен датчиктерді қолдана отырып, біз далада да эксперимент жасай аламыз. Мысалы үшін бізге атмосфералық қысымды немесе ылғалдықты, сосын температураны, желдің қуатын зерттеуге бұл датчиктер бізге мүмкіншілік береді. Бұл датчиктерден шыққан информация тікелей сіздің телефоныңызға немесе планшетке, компьютерге бара алады. Бұл жерде біздің қазір зерттеп отырғанымыз желдің жылдамдығы бізде 4 метр секундына болып атыр. Мына жерден біз графигін бәрін көре аламыз. Міне, ол қалай өзгергенін және қай уақытта қандай болғанын көре аламыз. Мысал үшін бізге жердің қаншалықты температурасын байқауға, егер бізге жердің температурасын зерттеу керек болса, қандай уақытта ол қаншаға өзгереді, біз бұл датчикті қойып кете аламыз. Ол өзіне информацияны ішіне сақтап алады. Сосын біз оны алып келіп, үйден немесе класстан оны қарап зерттей аламыз. Мысал үшін қазір біз температураны өлшеп отырмыз. Қазір біз шығарайық датчикті. Температура қазір 9 градус деп тұр. Бұл температура мынау сенсордан шықты. Бұл ауа райын датчигі. Бұл жерде көп деген параметрлер бар. Міне, жердің температурасы 2 градус болып тұр. Міне, біз көре аламыз, және оның графигінде былай байқап көруге де болады. Ол қазір өзгермейді, себебі ол сол жерде тұр. Біз оны шығарсақ, ол көтеріле бастайды. Қалай көтеріліп жатқанын біз байқай аламыз. Тағы бір датчик, бұл көмір қышқыл газ мөлшерін өлшейтін датчикті де қолдануға болады. Даладағы қанша көмір қышқыл газы бар екенін анықтап біле аламыз. Оны телефонмен немесе планшетке де қосуға болады. Дәл қазір 1811, 913 төмендеп баратыр. Біз таза ауады жүрміз. Үйдің ішінде ол 2000-нан асатын. Жалпы 70-тен астам датчиктер бар. Кез келген нәрсені жаңадан құру қиынға соғатына белгілі. Алайда біздің кейіпкерлеріміз елімізде жасыл экономиканың дамуына атсалысып, жолды тек жүрген адам ғана еңсеретін дәлелдеуде. Бүгін негізін салған шағын ғана үйіңіз ертең зәулім сарайға айналатынына сеніңіз. Сіз де бізбен бірге елімізде жасыл экономиканың қалыптасуына үлес қосыңыз. Бүгінге осы, бағдарламаның электронды нұсқасын 24kz сайтынан көре аласыздар. Эфирде келесі көріскенше аман сау болыңыздар.